айтыспаған жерден солақ қалғандай. Ләззатты алушы еді жырдан алаш. Ақыл шықса қызығып кім қарамас. Бауыржан аман есен кеп жеттің бе? Сені де өткізбекші сыннан алаш. Билік қазір айтысқа шүйілігіп тұр. Кім қалмады айтысты мылжаламас. Өткенде сен айтысты сынап жаздың. Айтыскер ақындарға бұл жарамас. Енді балуан шолақ сарайынан айырылып қалып, секілді боп қалмайық сынған ағашты. Арасан моншасынан бір-ақ шығып, жағдай туып кетпесін тым қаламас. Сөзімізден пихтаның исі шығып, айтысып отырмайық тыр жалаңаш.
Жұмаштай ұлды талай тапқызады. Үшеулеп еңбек етіп болған бабам, кең сайдан тыныштығын тапты жаны. Ал бүгін билік болса ондайларды үшеулеп өз-өзіне атқызады. Алматы бір қуанып жатқан қала,
мақтағанға мықты екем деп көсемсіп көп алдында көпірмесін. Оғымдына ізбасарын таңдағанда елбасымыз ешқашан өкінбесін. Ендеше шабытыңды баптап ала. Жауап бер әр сөзіңді бақтап ала. Ескірген әңгімені айтып жатсың. Патшаны мақтамада, даттамада. Әр қауым патшасына лайық болады. Оны бізге береді хақта қала. Сондықтан ел алдында батырмын деп әртүрлі әңгімеге лақпап ала. Сөзіңе бүлік сөзді қоспағайсың. Жаппар ем жақ болар аққа ғана. Қоғам емес адам өзін түзеу керек. Сенбесе Құран деген хатқа қарамай. Шықпасаң сағынады сағынасың, қасынан ел-жұртыңның табыласың. Ешкімге батырмын деп айтқан жоқпын, неліктен сен сөзіңден жаңыласың. Димашпен Нұрсұлтанды салыстырып, әйтеуір жоғарыға жағынасың. Оқтаусой естілген жоқ Димаш барда, екеуін салыстырып нағыласың. Қайтесің өз жолыңды таңдап алмай, болсайшы үмітіңді жалғағандай. Тіліңе Мәсімовті тиек еттің. Бабаге жұмбақ бар ет оңдағандай. Мен осы елбасына түсінбеймін. Жанында жанашыр болмағандай. Мәсімов 5-ші жыл тізгіндалдау, елбасылар басқа қазақ қалмағандай. Мен осы саясатқа түсінбедім. Жеңбесің мемлекеттің күшін керін. Бүрдігі елбасына жақпай қалса, көрсеткен мүсәпір қып мүсіндерін. Бүрдігі елбасына жақпай қалса, көрсеткен мүсәпір қып мүсіндерін. Соттайды кіл қазақты жем қорсың деп, не орыс, не ұйғыр жоқ ішінде отын. Тағамым енді кімге қандай кінә? Көнді ғой менің халқым бар қайғыға. Елбасы Жаңаөзенге барғым келді. Дегенше елден хабар алмайды ма? Алаңда 7 ай бойы тұрған елге назарын әлдеқашан салмайды ма? Барсам деп елден рұқсат сұрағанша, жағдайға өз көзімен қанбайды ма? Атпаса автоматпен тарсылдатып, сонда не, онда мүлдем бармайды. Айтылсын ақиқаттың асқағаны. Оралман қандастардан ұят болды-ау.
Baykusta oyladıma odanında göründü el uzunday maskarada. Kazağın kaygısılıp kaygaldığa azap ben kıyımlıkta kaygaldığa zatında koydan juas momun elek birlikte şıpsız gana baylandığa kaytesi kılıp salıp tamaktaydım көп жылдар мекеніне айналды. Кейбіреуге мал қайғы, кейбіреуге жан қайғы, қандай қайғы болса да қазақ үшін зор қайғы. Айға барсаң оған, сайға барсаң оған, қайда барсаң оған, сайлаудан жағы қалмайды. Сайлауда ғана оянып, тамаша бәрі жақсы деп, уәдемен елді алдайды. Мықты болса жұрт нұрдан, жыл ай бойы неліктен шам өзенге бармайды. Жауабын неге бермейді, жауабын неге алмайды. Қазақ сенен не пайда, қазақша сөйлеп тілің жоқ. Мұсылман сенен не пайда, дәстүрлі қазақ дінің жоқ. Ноған сенен не пайда, айқайым мен шуым көп, шұғыллаңмен нұрым көп. Үкімет сенен не пайда, үніңнен басқа түгің жоқ. Министр сенен не пайда, көп қиындық құның жоқ. Сенен не пайда, жағынбай өткен күнің жоқ. Исатай менен Махамбет Қытайға кетті құл болып, Әлия менен Мәншүн Кәріске кетті күн болып. Нұрсұлтан сенен не пайда, осыны ойлап тұрың жоқ. Қартайды деп сөкпеңдер сүйексіз жүзге күмоншы.
oynap durup en aytayın. Жаңағы senin айтқан шындығыңды Мұқағалидың сөзіне сабайтайын дайын. Deyip ketken жердің бәрін ұрды берді. Димекеңді сүйген қабық шерменде өкпелеп жүр өкіметке өргөңде. Бірдеңесі қисаяма биліктің бір қаланы қонайымға бергенде. Aldım koydu basında мәз болып біз шетел шашқан шашуға. Отанын жеп байып алған сатқындар Европа мен Австрияға қашуда. Жүрегіме бермеймін деп тұғырды, желтоқсанда қанша бозда қырылды. Өзегімен бірге болды қонайып, өзегінен тепсеңдағы бұлыңды. Ұлтымыздың әппағары қонайып, жұртымыздың мақтанары қонайып. Бақта тақта бәрге бес қой бауыржан, қонайыптай қанағатшыл ел болайық. Aldalашның сөзін сөйлеу керексің. Бет жыртысып нағыламыз біз бүгін.
салмағын, атқан адам бағамдасын салмағын. Адамдардың құтылғанмен сотынан, құтылмайды жазасынан Алланың. Алатаудың қар жамылған төбесі, сөгілмейді күн